بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ардақты ағайын той халық қазынасы бабалар дәстүріндегі тойларымыздың үлгіларлық өнегесі тәрбиелік тағылымы сақталуда ма тойшылдығымыз тоқшарлыққа дархандылығымыз дарақылыққа ұласып кетпеді ме тойымыздан тағылым қуанышымыздан қадір мен қазақылық жоғалып бара жатқан жоқ па той ұлттық болмысымыз бен рухани мәдениетіміз паш етілетін салтанатты басқосу десек қазіргі тойларымыз қазақилығымызбен қаншалықты үйлесімді бүгінгі бағдарламамызда осы мәселелерді ортаға салмақпыз студиямыздың бүгінгі қонағы қазақстан мұсылмандары діни басқармасының оңтүстік аймақтағы өкілдігінің басшысы асылбек төлегенов ағамыз той деген сөздің мағынасын әркім әртүрлі түсінеді ал мұсылманшылықта той ұғымы қандай жалпы қазақта той деген мәселені мен терең түсінген деп ойлаймын ата бабамыз о бастан бұл той мәселесі жөнінде шет қалмағандығын пікірінің дұрыс болғандығын көрсетіп отыратын жақсы үрдістеріміз бар ол кезде халал мен харамды ажыратқан білген адамның денсаулығына елге пайдалы нәрсені білген ал енді соңғы кездердегі біздің бүгінгі мына заманауи тұрмыс тіршілігімізде жаман әдеттер араласып тойдың шырқы бұзылып жүрген жайы бар сондықтан тойға бір ауыз сөзбен оның бір этимологиясын айту болмаса оның бір анықтамасын беру қазір қиын болып қалды осы тойға мұсылманшылығымыз қалай қарайды мұсылманшылық біздің тойымызға теріс қарамайды бірақ мұсылманшылыққа біз қалай қараймыз біз той жасап отырып мұсылманшылықпен есептесеміз ба біз тойымызды сол айтқан алла тағаланың бізге ескерткен ескертулеріменен санасып жасап жүрміз ба мұсылманшылық тойда ысырап болмауын талап етеді мұсылманшылық тойда әдепсіздік болмауын талап етеді мұсылманшылық тойда адами пиғылдың мінез құлықтың дұрыс қалыптасуын талап етеді асылбек аға тарихқа көз салар болсақ осы мұсылманшылықты өзіне негіз қылған біздің ата бабаларымыз дұрыс айтасыз той дегенді бір ішіп жеу тек қана көңіл көтеру емес оның мәніне мазмұнына оннан алатын үлгі өнегеге қатты мән берген сияқты өте дұрыс айтасыз кез келген тойдан адам демалып бір рухани байып қайтатын еді бәрекелді ал осы қазіргі кезде тойдан адамдар шаршап шалдығуы басылмай демалысты қажет етіп жатады осы жердегі айырмашылық неде менің ойымша бұл жерде үлкен айырмашылық бар оны сіз өте дұрыс бағамдап отырсыз адам шындығында да қазір тойға барып мен демалып қайттым деп айтатын сирек кездесетін болды біз студент кезімізде той емес мына театрларға концерт залдарына барсақ ұлттық өнеге елестерді көрсек демалып қалушы едік қазір енді жасымыз 50-ден асқан шақта да сондай орталарды іздейміз аңсаймыз әлгі тойларда осындай демалысты жаңағы өзіңіз айтқан рухани демалысты адам жан дүниесі қалап тұрған демалысты сол жерден тапса оған неге қуанбасқа тойдың көп жағдайда шырқы бұзылып кетеді өйткені оны тойдың әу бастан мақсаты бөлектеу болып шығып жатады өзім көрсетсем деген бір ойлар жатады әйтеуір елдің басын қоссам оны неғұрлым көбірек болса деп жатады мақтанкершілік әсіресе адам төзбейтін адам жан төзбейтін ысырапкершілік көп оның ішінде одан да жаман нәрсе бар ол харам мен халалға былайша айтқанда талғамсыз қарау мән бермеу бұл жастар үшін өте кесапатты нәрсе жастарға өте бір қиянат әкелетін нәрсе жас бала жас қыз өз бақытын бір бірінен тауып үйленіп жатса оларға арақ іше берсең болады деген сияқты сөз айтылса ол жерде ол не болды ол қандай ғибрат болды оның қандай мәні болды бұл балдардың бақытын тілеу емес қой алла тағала бүкіл адамзатқа сендер аман боласыңдар егер мынау алла тағала көрсеткен үкіммен жүрсеңдер деп тұр ғой көрдіңіз ба сол халал мен харамның ажырату деген мәселе осы үшін керек болып тұр адамыз өзі тойды жасардан бұрын мақсатымыздың өзі айқын болу керек дейсіз ғой сондай бір қарызданып қауғаланып қиыншылықпен той жасайтын тойлар кездесіп жатады иә ондай тойлардың қажеттілігі қаншалық әлгі несие алып қарызданып қауғаланып той жаса деп тұрған ешқандай үкім жоқ алла тағала оға шақырмайды ал енді хадистерде де пайғамбарымыз ысырап жасамай қажет болып жатса ғана денсаулықтың өзінің шекарасын шегін біліп адамға пайдалы жағын істеп жаса дейді жаңағы сіз айтып отқан қарызданып қауғаланып той жасап жүргендер көп бұлардың көпшілігі әйтеуір мен қатардан қалмайын болмаса мынау ертең маған айтады мынау жалған намыс жалған намыс
жалаң намыстың кім керегі бар? Ол екі жас, ол соншама көлге сұрақ шаны ысырап қылып, талаға шашқанша бастарына баспана жасап берсін. Ал енді той жасадым деп, арақ шарапты төгіп, ысырап жасап, күнәға батып қаншама жастарға не пайда одан? Сондықтан бұл той дегенде әуел кезекте адамның болашаққа бастырған қадамына құтты болу үшін не болу керек, соны көрсету. Осы қозғап отқан мәселелерімізге байланысты тілшілеріміздің дайындаған сюжетіне назар аударып отырсақ. Қаймана қазақтың той туралы әр қырынан тұспалдап жазған әндері де жырлары да жетеді. Тіпті том-том кітаптар мен жадынамалар да көбеюде. 1994 жылы жарық көрген той атты қалың басылымның өзінде қазақ тойларының бірнеше түрі қамтылған. Дегенмен ол кездегі шопандар тойы, сабан тойлары бүгінде жойылғанымен, олардың орнын ұжымдық отырыс, кез келген қызықшылықты жуу сияқты жасанды тойлар алмастырды. Қысқасы тойлардың қатары артпаса кеміген жоқ. Бұл ұлтымыздың кең пейілділігін көрсетсе керек. Алайда соңғы кезде дарқандығымыз дарақылыққа, жомарттығымыз мақтангершілікке апарып, тойдағы ұлттық әдеп өзінің салтын да қалпын да жоғалтқандай. Менің ойымша, тіпті қаражаты мол деген аса бай адамдардың өзі де ұлттың қамын, қазақтың бүкіл халқының қамын ойлау керек. Ал қам деген сөз ертеңге сол тойдан қандай із қалады? Ертең біздің ұлтымыздың бойына қандай қасиеттер сіңеді осы өткізіп отырған тойымыздан? Осы жағын көбірек ойлануы керек. Иә, ағамыз айтқандай, бүгінгі тойлар тәрбие алаңына айналып, жиналған көпшілік сол жерден тағылым алып жатыр ма? Жағанданамыз деп ұлттық мәдениетіміз бен тілімізге, діліміз бен дінімізге батыстың жағымсыз жақтарын жұқтырып жатыр ма деген сұраққа той иелерінің өздері ойланса жақсы. Көбінде аттылық әлесем деп жаяудың таңайырлықтының кебін кигендерді де көз көріп жүр. Пәленшеден қалмаймын, төленшеден асып түсейін деп 4 сағат той жасап, 4 ай қарыз төлейтіндер де баршылық. Бір тамадалар биыл кредит тоқтатылғалы былтырғыдай аптасына 5 тойға шақырмайды, 2-3 тойға қанағат тұтып жатырмыз дегенді жиі айтады. Тамада демекші тойдың көбеюі асабалар мен той өткізіп беретін агентстволар санының артуына да келді. Бір ауыз қазақша білмейтін ұйымдардың қазақ тойларын мәнді де мағыналы өткізіп жатыр деуге ешкім кепілдік бермесе керек. Көпшілігінің мақсаты тек ақшалу ғана екені рас ақ. Если вы 3 самолета закажете, то это примерно будет 300 тысяч тенге. Вы можете провести, да, вот казахскую свадьбу? Нет. Нет, я имею в виду, да, на русском языке, но в казахском стиле. Там чем принципиально отличается? Ой, это разные были. Было, знаете, и 20 тысяч долларов. И поэтому разные же свадьбы есть и за 4 тысячи долларов, есть и 10 тысяч долларов. Поэтому тут все зависит от вашего желания, от ваших возможностей. Дата, она что-то значит, да, когда вот 08, 08, 08? Это ничего не значит. А, просто, абсолютно. Да, это как... просто так начали делать, 07, 07, 07 сначала. 06, естественно, не делают. Почему? 06, 06, 06, потому что это плохое число. 05, 05, 05 не делали, потому что в мае месяц, в мае стараются не жениться. По пословицам, знаете, таким, что в мае будешь, поженишься, будешь маяться. Осы сюжетті жасау барысында төмендегі жайттарға да көз жеткіздік. Әр жылдың бір күні, мәселен 2008 жылдың 8 айының 8 жұлдызы сияқты бір-бірімен сәйкес келетін күндерге тойды белгілеу дағдыға айналған. Бұл күні мейрамханалардың бағасының шарықтағанына қарамай, адамдар тәуір тойхана жалдауға ұмтылады. Тіпті дәл осы күні ойдағыдай мейрамхана таппай немесе үлгере алмаған адамдар тойды бір жыл кешіктіргендері де болды. Кейбір жандар отбасының бақыты мен беріктігін осы күнмен байланыстырады. Ал адамның бақытты немесе бақытсыз болуы кіммен шаңырақ көтеруі тікелей Аллаһтың құзырында емес пе? Біздің елдігімізді, мәдениетімізді, мемлекеттігімізді қалайтын атрибуттары бар. Ол міндет болған. Ол міндеттерді атқарудан қазір той қалып бара жатыр. Қазір тойға шақырылады. Неше түрлі жалаңаш әлгі билер биленеді, неше түрлі әбес сөздер айтылады. Бұның барлығы біздің әдетімізде, біздің дәстүрімізде, қазақ халқымызда жоқ, біздің жан дүниемізде жоқ нәрсе. Оны біздің ұлттық, болмаса жаңағыдай жастарымыздың, біздің әлгі салт дәстүрімізге сай келетін тәрбиесін беріп жатырмыз мына той арқылы деп қалай айтамыз, айта алмаймыз. Керісінше бір даңғаза, бір жаңағыдай батыстық бір билерді билеп, батыстық бір ішкі түсінбейтін әндерді айтып,
ана мақтан ретінде, бәсеке ретінде мен ана бәлешеден астым, төлшеден мен артып жібердім деген сияқты нәрселерді айту үшін осындай мәселелерге барып жатады. Бұл төбіременнің пайдаы әкелмейтін нәрсе деп есептеймін мен өз басым. Үшіншіден, жаңағы айтып жатқан тойдың түрі көбейгені рас. Тойдың көбейгені, мынау айтқандай жаңағыдай шариғатта жоқ кейбір амалдарды көбейтіп жатырмыз ғой. Жалпы дүниеден адам өткенде де, дүниеге келгенде де, былайша қанатында адамзат соған есеп береді. Алла тағала берді, алды дейді. Бірақ қазақ өлді демейді, қайтыс болды дейді. Ал енді қайтқан кісіге, Құранда жазып болған, қайтқан кісіге фарз кифая ретінде ғана жол жасалады. Дүниеден өткен адамды жуып тазалау әр мұсылманның парызы. Көрген мұсылман жуып тазалау керек. Кебін деп сосын жаназасын оқып жерге беру керек. Көрдіңіз ба? Ал одан басқасын бәрімізді шығарып алып отырмыз. Ана күні дейміз, мына күні дейміз, дүниеуи амал әрекеттерін істеу кезінде адам оң мен солын ажырату үшін келген Құранды жинастырып қойып, мен өзім білемін десе, ол неге барады? Ештеңеге апармайды ол. Мен жаңағы айтып отқан біздің әлгі әбестіктеріміз енді осыдан келіп туындай береді. Бұл жақсы, дүниеге бала келсе, азан шақырып ат қойыңыз. Сүндет той жасаңыз. Рұқсат, бір қой болса да сойып, Құран оқытылып, сол баланың жаңағы Құдай алдында уәде бергеніміз сияқты, құдандаласқанымыз сияқты, бұл да тілек тілеп ниет жасап, сол баланың ертеңгі тағдырының жақсы болуына үлес қосу үшін. Ол құптарлық мәселе. Ал енді жоқ, жинап алып, мен 40-қа келдім, мен 30-қа келдім, мен 20-ға келдім деп те той жасап жатқандар бар. Бірақ сылтау ғана, сылтау жаңағыдай жаман әдеттерге бару, әлгі харамды ішу, арақ шарапты көл көсіресіп, болмаса бір өзінің ішкі есебін айырысу, кеше бабаларымыз біздің мемлекеттігімізге, ұлттығымызға, ұлттық мінез құлқымызға, тіпті елдік жетістіктерімізге, тіпті әулеттік жетістіктерімізге жеткен шақта соны халыққа көрсетіп, ортаға салып, сонымен бөлісіп, соны үлгі етіп ұстап отыру үшін жасаған деп. Бүгінде ондай жасайтын нәрселеріміз біздің жақсы, Құдайға шүкір бар. Қазақстан бүкіл әлемде аренада өзінің атын шығарып жатыр. Елбасымыз, дінбасыларымыз халықаралық қатынастарда өз қызметтерін атқарып, жақсы-жақсы тәуір-тәуір қадамдар жасап жатыр. Біздің ұлттық әлгі біраз қонақтарымызда кадрларымыз да өз дәрежелерінде еңбектерін қосуға талпынып жатыр. Бұның бәрі де жақсы. Бірақ біз мемлекетіміздің негізін құраған ұлттық мәдениетімізді, ол ислам мәдениеті, ол ислам дінімен байланысты түзілген мәдениет. Оны біз зерттей алмаймыз. Енді сол ұлттық мемлекетіміз, мемлекетке тірек болған ұлтымыз енді өзінің идеологиясын жүргізбесе, өзінің мінез құлқын қалыптастыруда жаңағыдай мәселелерменен екшеліп отырмаса, ол алға жылжымайды ғой. Сондықтан да мынау той мәселесінің үлкен рөл атқаратынын мен мойындаймын. Бұл қажет, керек. Біздің ата бабамыздың түсіп беріп кеткен жолын ешкім теріске шығармайды. Бірақ сол жолды дұрыстап отырмыз ба? Бұрыстап отырмыз ба дегенде, біз адамның ақылына емес, Алла тағаланың уахи жолымен түсірген қасиетті Құранды бас июіміз керек, ол міндет. Осы мен өшуіміз керек. Енді Асылбек аға, жалпы жұрттың барлығы мешітке барып жатқан жоқ. Бірақ біз білетініміз, халықтың бәрі тойға барады. Сол той адамдардың мәдениетін қалыптастыруда, наным сенімін тіпті қалыптастыруда, ой өрісін бағамдап беруде үлкен рөл атқарып жатқаны шындық. Той өзінше бір насихат. Яғни сол тойдан я бір үлгі, я бір өнеге алып қайтады. Сондықтан бұл тойға жай жеңіл-желпі көзқараспен қарауға болмайтынына көзіміз жетіп отыр. Тіптен көп тойларда асабалар Құдаймен қалжыңдасып, періштелермен қалжыңдасып, тіптен Алланың кітабымен қалжыңдасатын жағдайларды кездесіп жатырмыз. Ал сол сөзді бір күн естіген, екі күн естіген адамның құлағы үйренеді, арғы күні жүрегіне сол сөз сіңіреді. Сол арқылы біздің тіптен рухани деңгейіміз, мәдени ішкі әлеміміз қалыптасып жатыр. Айта кететінім, дастарханға арақ қойылмаса той емес, ол бір Құдай тамақ қой деген ұғым бар. Осыған қандай ой айтқан болар едіңіз? Дастарханға арақ қойылмаса, оның несі той, оның Құдай тамақ қой деген адамға өте келте ойлаған екен, келте пішетін адам екен деп айтар едім. Өкінішке орай сондай келте ойлардың салқыны айналаға тиіп жатады. Егер адам тек арақ шараппен ғана өмір сүретін болатын болса, Алла тағалаға оның ешқандай таршылығы жоқ, ешқандай бір қиындығы жоқ. Адамзатқа ол зиян болатын болғандықтан Алла тағала оны тыйым салып отыр. Арақ шарапсыз да абыройлы, мағыналы той өткізуге болады ғой. Мағыналы той арақ шарапсыз болады. Иә. Біздің ата бабаларымыз солай жасаған. Және соңғы кезде осыған көңіл қойып, осыған бет бұру бар. Тіпті өте жақсы қазір. Өзім өкілі болып жүрген оңтүстік аймақтардың өзінде мен мұны қазір жиі-жиі байқаймын. Мен білемін дейтін азаматтар, менің қолымда анандай бар, мынандай бар дейтін, менің қолымда ақша бар дейтін азаматтар өз білгенін жасағысы келіп тұрады. Өкінішті жері осы жері. Ал жалпы тойдың халал болғаны, айтылатын ойдың халал болғаны,
адамның Алла алдындағы аманатты атқаруының әрбір қадамы халал болғаны ол керек. Шүгөйдаға, сіздің сөзіңізден шығады, біз көптеген ағайындардың мынандай сөзіне куә болдық. Арақ шарапсыз той ол өзі қандай той болады екен деп жүрексініп барып едік дейді. Той біткен кезде шіркінай деп тамсанып қолымнан келсе мен де осындай той жасасам еді деген бір құлшыныс пен жақсы сезіммен қайтқандарын баяндап жатқан адамдар өте көп. Енді біз көп жағдайда жастарымыздың тойын жасаймыз. Сөйтіп арақ шарап пенен Алланың харам еткен астарын қойып, Алладан тілек тілейміз. Бақытты болсын, осылардың жолы ашылсын, айтқан сөзіміз періштенің құлағына шалынсын деген сөздерді айтамыз. Осының ар жағында өзіміздің, яғни имани сауатсыздығымызды, болмаса шын балаларымыздың бақытын ойлаған шынайы ықыласымыздың жоқтығына назар аудара бермейміз. Дінімізден білеміз, арақ шарап тұрған жерде, болмаса харам ас тұрған жерде Алланың береке әкелетін рахмет періштелері кірмейді. Ол жерде періште әмин демек түгілі өзі де болмайды. Алланың алғысы жаумайды ондай жерге. Сондықтан ол жердегі тілектер қабыл болмайды. Тілектер, бата тілектер қабыл болмағаннан кейін екі жастың өмірінде береке болмайды. Осы нәрсені біз шын егер жастарымыздың өмірін, болашағын ойлайтын болсақ, тіптен өзіміздің болашағымызды ойлайтын болсақ, барынша ол нәрседен бас тартуға тырысуымыз керек еді. Себебі мыңдаған жылдар бойы ғұмыр кешіп келе жатқан біздің ата-бабаларымыздың керемет мәдени үлгісі бізге жарқын болашақ болып жатыр. Оның қымызы мен қымыраны, оның қаншалаған ас түрлері, оның қаншалаған ойын түрлері, қызықтары, сол жердегі жұмбақ жарыстары, сол жердегі әртүрлі ойын үлгілері бір тойды дүрлетіп өткізуге жетерлік. Осы нәрселерге қайтуға құлқымыз жоқ па? Жоқ әлде бізге батыстан кіріп жатқан мәдениеттің салқыны өте қатты болып тұр ма? Жастарды бақыт жолына бастап тұрмын деп тұрып, өзіміз харам асты ішіп алсақ, сөйтіп бата берсек, ол бата қабыл болмайтыны хақ. Біздің еліміз ол арақ шараптан шіріп кеткен, дірік кеткен ел деп айтудан мен аулақпын. Бірақ сол арқылы түрлі басқа мәдениетті кіргізгісі келетін, басқа елдің әдебін ендіргісі келетін топтарда жоқ емес. Оны айтуымыз керек. Оларға біз жол берудің орнына біз өзіміздің мәдениетімізді көтеріп, мемлекетімізге тірек болатын осы шаңырақты, шаңырақ деген кіші мемлекет қой. Сол шаңыраққа біз ақ жолменен халал асты пайдаланып, халал тірлік істеуді, халал қызмет етуді айтуымыз керек қой. Екі жастың қол ұстасқан сәтінде адал бола алмасақ соларға, соларға Алланың көрсеткен жолын көрсете алмасақ, біз несіне біз мұсылман біз деп айтамыз, онда біз несіне біз мынау шариғат жолыменен жастардың некелескен сәтін не куә болып тұрмыз деп айтамыз. Міне қысқасы, біздің ел қылған нәрселерді біз қайтадан орнына, қалпына келтіруімізге үлес қосу үшін, біз мемлекетімізді керектігін сақтап қалуымыз үшін бұл мәселелерге тереңірек баруымыз керек. Сіздердің бүгінгі қадамдарыңыз салауатты жігіттердің жасап жатқан қызметінің арқасында болып жатқан нәрсе. Енді осыған мына ел құлақ асса екен. Осыған біздің шаңырақ болғалы жатқан жастарымыз әсіресе құлақ асса екен. Осы қозғап отқан мәселелерімізге байланысты тілшілеріміздің дайындаған сюжетіне назар аударып отырсақ. Аллаға шүкір, кейінгі кезде арақ шарапсыз қазақи бағыттағы тойларда оны өткізетін асабаларда артып келеді. Алайда халықтың санасына арақсыз жиын қызық болмайды деген жалған пікір сіңіп қалған. Ал арақпен өткен тойдың соңында қазақилығымыз түгілі қазақ екенімізді де ұмытып қалатын жайттер аз емес. Екі тойдың өтуі барысы мен тойлануында үлкен айырмашылық бар. Осы жасымызға дейін біз көп тойларды көрдік. Баяғы совет үкіметінде де уақыт өмір сүрдік, сол мезгілдерде күні кешеге дейін біздер осы арақпен той жасап келдік. Арақсыз тойымыз еш уақытта өткен емес. Ол арақсыз өтсе тойымыз қызықсыз көрінетін. Енді күні кеше енді жақында өзім баламды үйлендірдім. Келін түсіріп той жасадық. Мұсылман қазақи бақытта. Басында өзіміз ойлағанбыз, қалай болар екен бұл арақсыз той деген. Ел келемет, қонақтарымыз келмей қала ма, ағайындарымыз қалай қарайды деп әртүрлі ойда болдық. Сол тойымыз өте жақсы өтті. Қазақшылық тойдың бір айырмашылығы, онда бір тәрбиелік маңызы басым келеді. Біріншіден арақ ішкен адам, адамның тілегін Алла қабыл етпейді. Екі жас, екі балам отау түкті деп қуанып, сен ел жұртыңды шампанмен араққа тойдырғанмен, ол айуанның ісі болады. Оның арты төбелеске ұласа, төбелессіз өткен күнде де ыржалақтап жастардың сол жерде тәртіп сақтамай тойдың тыныштығын бұзып, одан кейін үлкен кісілердің тілегін тыңдамауға әкеліп соқтырады. Ал арақсыз той сөздің мәніне де, ортадағы өнерлердің сәніне де баса назар аударылады.
оның ішінде жаңағы айтылған ақ тілектер шын пейілмен айтылады. Арақ ішіп алған адам оның кекесінде екінші жағын күлдірімде бүлдіріп жататын сәттер де көп болады. Жасыратыны жоқ, қазіргі күнгі тойлар мен сахналарда мұсылмандар биі, арабтар биі, шығыс биі деп қыздарды жартылай жалаңаштандырып билеткізуді шығарды. Сонымен қатар қаршадай қыздардың жамбасына ақша қыстырып жатқандарға не деуге болады? Дінімізде мұсылмандардың билеуіне, тіпті әйелдердің денесін көрсетуіне тыйым салынғанын ескерсек, жоғарыдағыдай жайттердің ұлтымызға, мұсылманшылығымызға жапқан жала екені сөзсіз. Сөздің шынын айту керек, енді оның мөлшері менен дәре есебінде шамалап ішу деген ол енді біздің ұлтымызда жоқ. Бұрын Мұзафар ағамыздың бір өлеңі бар. Қазекең аузын алмас арақ еді, аузына алса дағы харам еді. Бұл күнде өзге түгіл орыс ағаң қазаққа ілес алса жарар еді дейді. Тойларда қуаныштың құрметіне деп арақ шараптың бөтелкелерін самсатып қоюдың ешқандай да қажеті жоқ. Той ұлтты тәрбиелеудің ең үлкен құралдарының біріне айналуы керек. Тойды тек бизнес мекенімен көңіл көтеру ғана деп ойламай, ұлттық ұнасымнан, жұрттық жарасымнан ауытқымай, тәрбие тағылымын айналдырайық ағайын. Шындыққа шынайы көзбен қарайтын болсақ, қазіргі көптеген тойларға барған кезде, ол тойда тек қана жастар болмайды ғой. Жас үлкен егде тартқан кісілерде болады, зиялы қауымның қаншалаған өкілдері отырады. Тіптен сол тойдың үстінде көптеген көріністерге қараудан көз ұялады. Жүрегіміз тітіркеніп, сол жерден тұрып кетуге себеп таппай отыратын сәттерді көп кездестіреміз. Бірақ ішіміз ұялып тұрса да содан бас тарта алмай жататын кездеріміз көп. Ол да өмірімізге дендеп еніп кеткен осы тойдың өрнектерінен болып отыр ғой. Сізден сұрайын дегенім, Алла Тағала да риза болатындай, адамдар да риза болатындай, дінге де заманның талабына да қайшы келмейтіндей бір керемет тойдың үлгісін жасауға бола ма? Ол жасауға болады емес, оны жасау керек. Ол жасалып келген дейсіз ғой. Жасалып келген. Сол жасалып келгендіктен біз бүгінге жеткенбіз. Солай айтуға болады. Ал енді бүгінгі мынау көріп отқан көріністерде соның кішкене қозғалыңқырап тұрған кейбір әдет ғұрыптарымыздың әдет салт дәстүрінде озық болады, тозық болады ғой. Соның тозыңқырап тұрған тұстары көрініп қалып, байқалып қалып жатыр. Ол біздің бетімізге шашылып, ұятымызды төгіп жатыр. Жасырмауымыз керек. Қыздарымыз көшеге шығып кететін жағдай бар. Қыздарды саудалап жіберетін жағдай бар. Ана жерге келіп, соның тойда жарнамалап жатса, оған қалай шығып отырамыз? Жанымыз сөзбейтін мәселе ғой. Өзіміздің балаларымыз, қыздарымыз ғой. Одан кейін одан қандай руханият талап етуге болады? Одан кейін одан қандай әдеп сұрауға болады? Ал мына тойлар егер сондайға бастайтын болатын болса, ол тойдың берері ол зиянынан артпас деп ойлаймын. Тойды жасауымыз керек. Және ол біздің ұлттық мінез құлқымызды қалыптастыруда, біздің әдет ғұрпымыздың, салт санамыздың түзу дұрыс болуын, оның Алла Тағаланың талап етіп отқан, көрсетіп отқан жолынан қияс кетпеуін, біздің жан дүниемізге мұздақ түсірмей, көлеңке түсірмей, оған нәр беріп отыруын көрсететін тойды жасауымыз керек. Яғни аға, сіздің сөзіңізден түсінгеніміз, жалпы біздің мәдениетіміз бай еліміз. Біздің үлгі өнегемізде жетіп артылатыны рас. Бірақ барынша ұлтымыздың салтын, дінін, руханиятын сүйетін болсақ, соны сақтап керемет тойдың үлгісін жасауға болады. Және батыстың тек қана қаңсығын ғана алмай, барынша ысыраптан сақтансақ, мәселен, кейбір тойлар болады. Бір ғана аспанға от шашу шашып жібереді, ол мыңдаған долларлар бір секундтың, 10 секундтың ішінде желге ұшып жатқан жағдайларға кездесеміз. Бірақ ол шында да біздің көңілімізді қуантып, жүрегімізді шаттыққа бөлейтін сәттер ме еді? Жоқ, әлде ол өзінің орнын таппай жатқан садақа менен, өзінің орнын таппай жатқан жақсылықтарға жұмсалатын ақша ма еді? Осы мәселелерді кейде ескерілмей жататын секілді. Алдағы уақытта Алла Тағала бізге беріп тұрған мұрсаттың әрбір сәтін дұрыс пайдаланайық. Біздің елдігіміздің ырысының, елге Алла Тағаланың беретін берекесінің біздің ниетімізге байланысты екендігін білуіміз керек. Яғни тойлай да білейік, екі дүниенің қамын ойлай да білейік дейсіз ғой. Әрине, тойды қалай жасау әркімнің жеке шаруасы. Алайда өз еркім деп өзімшілдікке ұрынып, елдік пен имандылықты екінші орынға итерудің түбі жақсылыққа апармайтыны анық. Аталарымыздың
тойдың тамашасымен қатар тағылымында бақ деген аталы сөзін ескеру ләзім. Қазақылық қалпымызды, имани салтымызды, пашетер тағылымды тойларымыз көп болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Субханаллах ва алхамду.